Сырелі ән мен жырдың бесігі. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Күлән Қалымбетова сол бесікте тербеліп, сыр сандуғаш атанды. Мәдениет майталманы 45 жыл ғұмырын сахнада өткізді. Оның шығармашылығын насихаттау мақсатында қыздар арасында облыстық ән байқауы ұйымдастырылды. Қасиетті қазалы топырағы талай талантты түлетті. Сахнаның бұлбұлы Роза Бағланова бастаған өнер керуенін қазақтың ақпаяны Мәдина Ералиева жалғады. Өнер өлкесінде өзінді қолтаңбасы бар жандардың жолын лайықты алып жүру зор жауапкершілік жүктейді. Қазалыдан ән әлеміне қанат қаққан қыздардың бірі Күлән Қалымбетова. Сыр сандуғаш атанған ол 45 жыл ғұмырын сахнаға арнады. Өзімнің елім, туған жерім, Бекарыстан бидің азаматтары, Қазалы ауданының азаматтары, сонымен бірге осы Қызылорда облысындағы, осы қаладағы шығармашылық орталығының ұйымдастыруымен осы бүгін 16 жастан 30 жасқа дейінгі балаларда байқау өткізіп жатырмын. Кейінгі буындарға өзім ризамын, әрине біздің кезімізбен бұл кезде салыстыру аспанмен көктей. Біздің кезімізде ешқандай жағдай болған жоқ, бірақ өзіміздің көңілімізді сол заманға лайықтап жақсы дәрежеде өткіздік деп ойлаймын. Біз өте қиын жағдайда болдық, 5-6 ай гастрольге кететінбіз. Ел еркесінің еңбегін елеген аудан жұрты әншінің мерейлі мерекесіне орай құрмет көрсетті. Бүгінгі күні осындай дәрежеге жеткен сіздермен біздің алдымызда, бүкіл халықтың алдында өзінің өнерін паш етіп, сол өнердің арқасында еңбегі халықтың алдында үлкен бір сый құрметке иеленіп отыр. Ол біз үшін мақтаныш. Біз бұл кісімен қазіргі уақытта Күлән Темір қызымен бүкіл ел болып, бүкіл сыр елі болып үлкен мақтанып жүрміз. Күлән Жантемір қызының репертуарындағы әндерде ұлттық болмыстың бояуы бар. Ол шырқаған «Дедімаяу», «Қара торғай», «Қайықта», «Сен ғана» секілді әндер ел жүрегінен жол тапты. Әсіресе ол орындаған «Сыр елі» әні өңірдің ән нұраны іспеттес. Оның аймақ руханиятына сіңірген еңбегі мол. Сыр сандуғашының шығармашылығын насихаттау мақсатында қыздар арасында облыстық ән байқауы ұйымдастырылған. Іріктеу кезеңінде 30-дан аса әнші қыздар қатысып, соның 8-і финалдық кезеңде өнер көрсетті. Ән әлеміне енді ғана қадам басқан Айнұр Қарлыбай, мәдениет майталманы біздің бағдаршамымыз дейді. Жас әнші байқаудың бас жүлдесін иеленді. Күлән апайымыздың бізге жолын берсін, сол кісінің шығармашылық жемісін берсін, сол кісілердің жолын қууды бізге нәсіп болғай. Күлән Қалымбетова 1957 жылы Қазалы ауданы Бекарыстан би ауылында дүниеге келген. Шығармашылық кештің есін құттықтауға, әрі туған жердің ыстық сәлемін жеткізуге Құралай Бекжанова арнайы келіпті. Біз елімізден қызғалтақтай құлпырған әдемі қызды нәбәтті ибалы қылып, анасы тәрбиелесе мектептен де түлеп ұшырып жібердік. Енді осы орайда біз Күләнмен өте мақтанамыз. Күлән өзінің осындай алған жетістіктерінің бәрін өзінің қайсарлығымен, өзінің ізденпастығымен, өзінің өнерінің арқасында аңдай терін төгіп жүріп алды деп есептеймін. Мен енді бүгін осы кешке қатысып отқан себебім сол ауылдағы аналардың атынан анасы ретінде алғысымды айтып құттықтап кетуге сонау жерден келіп отырмын. Өнер иесі 1998 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі атағын алды. Ал 2002 жылдың қорытындысымен халықтың сүйікті әншісі номинациясына ие болды. Бір айта кетерлік жайт, ол еңбек өтілінің 45 жылын Қызылорда облыстық филармониясында өткізді. Мәдениет майталманы Роза Бағланова мен Мәдина Ералиева жаққан отты өшірмей, әлі де сыр сахнасын әнмен әлдилеп келеді. Қозгөрпеш Асараулы, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.